Солтүстік Қазақстан облысында азық-түлік құны тағы шарықтады. Өңірде 25 жылдың ішіндегі рекордтық инфляция тіркелді. Кейбір әлеуметтік маңызы бар өнімдердің бағасы 50%-ға дейін қымбаттаған. Бұдан бөлек өңірде тұрмыстық тауарлардың құны да қалтаны қағып тұр. 60-ты алқымдаған Серікбай Сүйіндіков 3-ші топтағы мүгедек. Ер адам жұбайымен бірге баласының қолында тұрады. Айтуынша мүгедектігі бойынша алатын 40 мың теңге жәрдемақысы түкке жетпейді. Оған қоса тұратын пәтерлері жалдамалы екен. Ақшамыз азық-түліктен артылмайды деп наразы. Тамақтан қалмайды, тамақтан қалмайды. Не үкіметтегілер отырғандар мынау көп табыс алатындар осы кішкене ойласа екен деп ойлаймын. Осы қарапайым халық қалай күн көріп отыр. Күндегі азық-түлік тауар бәрі қымбаттап отыр. Жетер жетпес боп күн көріп отырмыз. Петропавлдықтар бірер жыл бұрын 1000 теңгеге дүкеннен дорбамызды толтырып шығатынбыз дейді. Қазір ол ақша күнделікті нан мен шайдан артылмайтынын айтып налайды. Бағалары қазір бәріне қымбаттап отыр. Бәріне қымбаттап отыр. Азық түліктің қымбаттаған әсіресе зейнеткерлерге қатты сезіліп жатыр. Баға күннен күнге аспандап барады. Баян Серікбаева сауда саласында шамамен 50 жыл жұмыс істейді. Әйел соңғы бірнеше жылда азық түлік құнының күрт өскенін айтады. Қалыптасқан жағдайды кәсіпкерлер де пайдаланып бағаны аспандатып жіберген дейді. Әсіресе шикізат қымбаттап кеткен, бағаларды реттеу керек. Бұл мәселеге асқан жауапкершілікпен қарау керек. Бұл әрине уақытты қажет етеді. Жауаптылар бағаны тиісінше бақылауы қажет. Ешқандай қадағалауы жоқ. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша былтыр инфляция 20,6%-ды құрады. Орташа алғанда азық-түлік тауарларының құны 25,7%-ға өскен. Әсіресе қанттың бағасы шарықтап тұр. Былтыр ол 57,2%-ға қымбаттаған. Мұндай көрсеткіш 25 жыл ішінде алғаш рет тіркеліп отыр, дейді мамандар. Жыл бойынша бағалардың көтерілуі қантқа 57%-ға, жармаларға 42%, сүт өнімдеріне 29,9%, макарон өнімдеріне 27%, етке, балық және теңіз өнімдеріне 21%-дан жоғары байқалған. Бағалар өсімі жас жемістерге 24,8%, көкөністерге 16,6%-ды құрады. Жұмыртқа 30%-ға қымбаттады. Сонымен қатар облыста тұрмыстық тауарларда шамамен 30%-ға қымбаттап кеткен. Мамандар мұны экономикалық және саяси жағдайлармен байланыстырып отыр. Нұргүл Алина, Азамат Елубаев, Алматы телеарнасы, Солтүстік Қазақстан облысынан.